Бағы мен бабы келіскен барлық байқау қатысушыларына үлкен сәттілік тілеймін. Мен, Ертаева Жазира Пернебекқызы, Түркістан облысы Арыс қаласындағы Бауыржан Момышұлы атындағы мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ беремін. Таныс болыңыздар, міне, менің жүрегімнің мектебі. Иә, дәл менің тынымсыз соққан жүрегімдей мектеп тіршілігі де бір толастаған емес. Мыңдаған баланың алтын ұя мекеніне айналған мектебімді мен де мақтан етемін. Мектебімізде үлкен кітапхана қоры жасақталған. Мұнда әр бала әдебиет әлемі тереңінен сусындап келеді. Мектеп директоры Дәуренбеков Серікбек Абдуллаұлы білікті басшы ғана емес, ұстаздар мен шәкірттердің қамқоршысы әрі қолдаушысы. Білім ордасында әр пән онкүндігі жоғары деңгейде өтіліп, мектеп өмірін жандандырып тұрғандай. Бұл ұстаздардың бір-бірімен тәжірибе алмасуына, оқушылардың пәнге деген қызығушылығын арттыруға керемет мүмкіндік. Заман талабына сай түрлі ашық сабақтар, сыныптан тыс жұмыстар, ақын жазушылармен кездесулер оқушылардың ой өрісін дамытып, рухани жан дүниесін байытып келеді. Осы мектепте жүріп жеткен жетістіктерім де аз емес. Облыстық, республикалық сайыстарда, пән олимпиадалары мен ғылыми жобаларда шәкірттерім жеңіс тұғырынан көрініп, мектеп мақтанышына айналуда. Өзімнің және шәкірттерімнің осындай жетістіктері арқасында 2023 жылы Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрінің алғысымен марапатталдым. Жақсы мұғалім мектептің жүрегі болса, ал мұғалім жүрегінің мектебі өзінің қызмет атқаратын білім ордасы. Жүрегі шәкірттерімен бірге соққан ұстаз ғана бар құрметке лайықты деп ойлаймын. Бала жанының бағбаны бола жүріп, сан түлектердің өмірден өз орындарын табуына себепкер болу мен үшін ең үлкен жетістік.